Өзімнің есебімде, мен биыл дәл 40-тың бесеуінде. Кім білет, енді қалған өмірім неше жылға жетерін, неше күнге. Ұмыт болып, есебіңде өсегіңде, ұйықтап кетсем болғаны төсегімде, 40-тың бесеуінде. Негізі ақын Алладан дейді. Ол кісі бекер адам емес. Өйткені жаңа өмірдастан деген өзінің алғашқы жинағын қолына ұстап, соған қуанып, ең бірінші алғашқы жаңағы сигнальный шығатын ол кезде бір 10 кітап берілетін. Сол кітапты қолына ұстаған кезде ең алғашқысын Әбділда Тәжібаев атамыз ол кісінің көмектескен көз тірісінде, соңғы ақыл кеңесін айтқан сондай ұстаз сияқты адам болған, сол кісіге қызынан жазып беріп жіберген. Сонда Әбділда атамыз жаңа кітапты өмірдастанды қолына ұстап тұрып, Мұқаш мына жерде қателескен екен. Мына жерде сонда ақпанның ортасында болу керек, жаңа кітаптың шыққаны. Мына жерде наурыздың 27-сі деп жазып тұрды. Содан оған енді көңіл бөлмеген. Кейін бір Темірғали деген жігіт, ол да жаңағы келіп, көшеден жаңа кітабын тауып ап, ауруханаға келген ғой, ауруханаға келіп, содан маған автограф жазып беріңізші деп қалын сұрап, автограф жазған кезде, болсаң темірдей бол деп жазған екен жаңа Темірғалиға. Сөйтіп, тағы да 27 наурыз деп қойған екен. Бірақ енді ол кезде автографты жазып алған, қуанып, қарамағанда ғой жаңа қай кезде жазған. Кейін қараса, сол кісі өзінің өлетін күнімен автограф берген екен. 27 наурызда 76 жылы ол кісі дүниеден озып кетті. Ерте кетті ол кісі. Бірақ, мынау тарихқа қарасақ, Пушкин көп өмір сүрді ма? Ол да көп өмір сүрген жоқ. Есенин де көп өмір сүрген жоқ. Бірақ олар өздерінің айтарын айтып кетті. Мен бір жағынан ойлайым, осы мына бір ұлы тылсым күштің бір бұйрығы ма деймін, сол әкеме сол пешенесіне жазылған 45 саған жазылады, сен бірақ бәрін айтып кетесің деп. Сол барлығы сайрап, әзір әкемнің не айтар, сол өлеңдерінде тұр. Жазылар естеліктер нешелеген, көрерміз оның бәрін пешенеден. Әйтеуір білетінім бірақ нәрсе, көшөдөлөң немесе өшөдөлөң. Қулары таудың қызыл түлкісідер, момындар біздің үйдің кірпішідер, мәңгілікке өзіммен ала кеткен менің нәзік жанымда кім түсінер?